ал қазақстанда обаға қарсы күрес қызметі мамандарының жалақысы мардымсыз сенатор ақмарал әлназарова үкіметке жолдаған депутаттық сауалында осы мәселені көтерді дәлірек айтқанда аталған қызметте медициналық білімі барлардың айлығы өсіп кәсіптік білімі жоқтардың жалақы мөлшері өзгеріссіз қалған қауіпті зертханаларда ауру жануарлармен токсинді препараттармен және далада жұмыс істейтін биолог зоолог биотехнологтардың еңбегі медицина қызметкерлерімен кем түспейді деді депутат айтуынша биологиялық вирустардың қоздырғыштарымен жұмыс істеп денсаулығына қауіп төндіргені үшін берілетін ақыны қазір мамандардың небәрі жиырма үш пайызы ғана алып отыр может повлечь отток подготовленных кадров қалыптасқан жағдай салдарынан аталмыш қызметте маман тапшылығы туындауы мүмкін сондықтан қауіпті әрі зиянды ортада еңбек ететіндерге қосымша төлемақы беруді жандандыру керек еңбекақы мөлшерін қайта қарастырып екінші жарты жылдықтан бастап республикалық бюджеттен қаржы қарастыруды сұраймыз